Сәлем достар, армысыз ағайын, есімім Аида Қыдырбай, арнама қош келдіңіздер. Мен әлемдегі жаңалықтарды, оның ішінде Ресей-Украина соғысына қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Сонымен 28 ақпанда басталған Иран-Израиль-ақш соғысы 5 тәулікке таяды. Трамп бәрі рет-ретімен деп жауап берді. Ресейдің бақ құралдары бұл соғыс бізге, біздің жаңағы президентке, біздің билікке соңғы соғылған қоңырау деп дабыл қағып жатыр. Бұның мысалы жөні бар, өйткені көріп отырсыздар, Иран ақш арасында келіссөз болды, бір емес бірнеше рет болды. Ақш тарапы Иранды қандай да бір келісімге келуге шақырды, бірақ Иран келісімге келмеді, ақштың айтқанына көнбеді. Дәл Ресей сияқты, Ресейді де Аляскада болсын, Трамп өзі бірнеше рет көндіруге келісті, бірақ Украина алдында қойып отырған Ресейдің негізгі талабы сайлау және Украина өңірін Ресейге бере салуы тиіс. Оған Украина көнбейді, оған Украинаның халқы көнбейді. Оны Ресей тарапы өте жақсы түсінеді, және ең соңғы Ресей тарапының Украинаға қойып отырған тағы бір маңызды факторы Зеленский Мәскеуге өзі келуі тиіс. Әрине бұл жағдай ешқашан болмайды. Зеленский ақымақ, топас адам емес, ол ешқашан Мәскеуге бара салмайды, өйткені оны ол жақта анық өлім күтіп тұрғаны мәлім. Иран мен Израиль арасында, Иран мен ақш келіссөзге келмеуінің енді басты себебі ядролық бағдарлама, ядролық қаруға қатысты. Яғни ақштың Иранға қойған негізгі талаптарының бірі, әрине, Иран ешқашанда ядролық бағдарламаларды өндірмеуі тиіс. Бірақ Иран бұл талапқа келіспеген сыңайлы. 28 ақпанда таңғы сағат 8-де ақш Израильдің барлау қызметтері жасаған операцияның негізінде салдарынан осы 40 командир және Иранның бас көсемінің тура төбесіне бомбаның келіп түскені мәлім. Сонымен енді қазір осы үш тараптың соғысына қатысты негізгі үш сценарий бар. Оның біріншісі осы Иран, ақш және Израиль арасындағы соғыс 2 аптаға дейін созылуы мүмкін. Екінші сценарий 3-тен 6 айға және 1 жылға дейін. 1 жыл деп отырғанда әрине ол құрлық операциялары бар. Ол тек қана зымыран, жаңағы дрондардың қатысуымен ғана емес, құрлық әскерлерінің қатысуымен де болмақ. Енді бұндай соғыс қай тарапқа да тиімсіз. Бұндай соғыс жалпы әлемнің экономикасына, мұнай нарығына өте тиімсіз. Өйткені қазірдің өзінде Иран көрші елдеріне және мұнай танкерлеріне дрондарын түсіріп жатыр. Жалпы миллиардтап тұратын кәдімгі қарудың түрі болсын, бір ғана аз ақша, енді салыстырмалы түрде айтқанда, дрон осындай үлкен танкерлердің көзін жоятын құдіреті бар. Жалпы Украина мен Ресей арасындағы соғыста да осы дрондардың орны өте ерекше. Өйткені барлық соғыс линиясында, мысалы 1000 шақырым соғыс линиясы 1000 шақырымға дейін жететін болса, онда 150 мың әскер Украина тарапынан соғысатын болса, әрине 150 мың әскер 1000 шақырым жерді толығымен бақылай алмайды. Сондықтан кейбір жерлерде әрине әскерлердің көзі, әскерлердің бақылау құралы, әскерлердің сол жақтағы рөлін атқарып жүрген әрине дрондар. Қазір шынымен де нағыз дрондардың соғысы. Және Иран тарапынан қазіргі күні сарапшылардың айтуы бойынша, әрине Иранның аспанын толығымен ақш және Израиль бақылауына алған. Сондықтан осындай үлкен зеңбіректердің, үлкен бомбалардың, үлкен ракеталардың Иранның жеріне түсіп жатқаны сондықтан, өйткені оларда осы жаудың, олардың ұғымындағы жаудың әрине қаруын қағып алатын мүмкіндік жоқ. Біз көп айтатын ПВО деген нәрсе осы Украинада да осы көп жетіспейді. Сондықтан Зеленский Европа лидерлерімен әр сайын кездескен кезде бізге ПВО-ны көп берсеңіздер деп айту. Сондықтан өйткені ракета, орыстың ракетасы, орыстың дроны келіп түскен кезде әрине осы ПВО-ның атқаратын рөлі өте үлкен. Сондықтан енді қазір жалпы бұл соғыс әрине әлемдегі қалыптасқан тәртіпті толығымен қозғалтатыны мәлім. Өйткені көптеген елдер қазірдің өзінде тіпті Польшаға дейін ядролық бағдарламаларын қайта жаңғыртуы мүмкін. Бұл өте қауіпті құбылыс.
Және тағы осы соғыс арқылы тағы бір нәрсені анық көруге болады. Ол Ресейдің бақ құралдары әрине қазір өте қорқа бастады. Және олардың айтуы бойынша осы Ирандағы соғыс Ресейге соғылған соңғы қоңырау іспеттес. Өйткені бәрібір келісімге келмесе, диктаторлардың жағдайы қалай болатыны мәлім. Өйткені ақш бәрібір келісімге келуге тартуы мүмкін. Келісімге келші деп жаңағы шақыруы мүмкін, бірнеше рет кездесуі мүмкін, бірақ жағдай Ирандық сияқты аяқталуы да мүмкін. Өйткені қазір білесіздер, үлкен соғыс емес, яғни диктаторлардың басын жойса болған деп енді ойлаған тиіс. Бірақ жалпы дәл қазіргі күні әрине Трамп Иранға соғыс ашу арқылы, Израильге соғыс ашу арқылы проблеманы толық шешті деп айту қиын. Өйткені қазір Ирандағы жағдай өте қауіпті деңгейде тұр. Бір жағынан Иран осылай ақш пен Израиль өзіне соғыс ашқаннан кейін бірден көрші елдеріне, әсіресе Араб әмірліктеріне қарсы дрон мен зымыранды атқылайды деп ешкім ойлаған емес. Бірақ соңы солай болды, әлі де қалай жалғасары белгісіз. Бірақ бұл жерде бір жақсы жаңалық, біздің қандастарымыз 500-ге жуық Дубайда жүрген, жалпы Араб әмірліктерінде жүрген отандастарымыз қазақстандық деп айтқаным дұрыс шығар, алдыңғы лебі елге оралып жатыр. Жалпы бұл ретте Украина-Ресей арасындағы соғыс басталған кезде осыдан 4 жыл бұрын елшілік 1000-ға жуық қазақстандықтарды қайтару үшін өте қатты күш жұмсаған. Польша арқылы, сіздер білесіздер, қазақстандық паспорты бар, құжаты бар адамдар Европаға өте алмайды. Шенген визасы болмаса, осы соғыс басталған кезде Украина мен Европа арасында жасыл дәліз орнаған еді. Осы жасыл дәліздің арқасында біздің Қазақстан азаматтары Польшаға аман есен өтіп, құжаты жоқ болса да 1000-ға жуық адам ит, мысығы мен бала шағасымен аман есен елге оралған еді. Бірақ көптеген қазақстандықтар қайтадан Украинаға қайтып келді. Қандай жағдаймен қайтып келді? Не үшін қайтып келді? Жұмысы жоқ болды ма? Жанұясын сағынып па? Ол маңызды емес, бірақ көптеген қазақтар бәрібір де соғыс болып жатса да Украинаға қайтып келді. Мысалы, Марат Дәрменовтің айналасында, Марат Дәрменов деген қазақтың Киевте бар екен, білесіздер. Ол кісі көптеген бізге репортаждар жасап, Киевтегі жағдайды көрсетіп жүр. Сол кісінің айтуы бойынша көптеген қазақтар соғыс басталса да өзінің Украинасына қайтып келген. Өйткені тұрмысы бар, үй-жай, күйі бар. Бәрібір соғысқа да адам көнеді екен, бірақ соғыстың ең жаман тұсы әрине ең алдымен халық кедейлене түседі, ұшақ ұшпайды, азып тозасың. Сондықтан қазір Ирандағы жағдайда да көріп отырсаң, көптеген босқындар, Иранның адамдары бәрібір Әзербайжан жаққа бас ауа бастаған босқындар. Өйткені соғыс болып жатқан елде, соғыс болып жатқан жерде төбеңнен зеңбірек түсіп, ракета атылып, бала шағаның өміріне қауіп төніп тұрса, әрине ол жерде ешқандай да тұру мүмкін болмай кетеді. Бірақ бәрібір де адамдар тұрады. Киевтің өзінде қазір 3 миллионға жуық адам бар. Күнделікті дабыл соғылып тұрса да, күнделікті бір жерде бомба жарылып жатса да, күнделікті адам өмірі қиылып жатса да, туған жерінен кету қиын. Сондықтан енді Ирандағы жағдайды біз әрине бақылап отырамыз. Тағы бір нәрсе айта кететін ақпарат, ол Испания мен ақштың теке тіресі қазір өте күрделене түсті. Жалпы Испания ақштың саясатына өте салқын қанды қарайтын осындай алып мемлекет. 45 миллионға жуық адам бар Испанияда. Педро Санчестің саясаты, ол Испанияның премьер-министрі. Мысалы, НАТОның әр мемлекеті қауіпсіздікке 5%, бюджетінің 5%-ын құюы тиіс деген мәселе болған. Бірақ Педро Санчес Трамптың бұл ұстанымын қолдаған жоқ. Қазір Испания өзінің жаңағы әскери қауіпсіздігіне бюджеттің
2,1% ғана жұмсайды. Өйткені Испанияның халыққа жүргізген сауалнама кезінде халық қаржыға ақша құюға қарсы, жалпы Испанияның халқы. Сондықтан да Педро Санчес өзінің жаңағы сауалнама нәтижесінде соған сүйеніп, біздің халық қаруға үлкен қаржы бөлгісі келмейді деп айтады. Сондықтан қазірдің өзінде енді Педро Санчес осы Иран-Израиль ақш соғысы басталғаннан бастап біздің әскери базаны Иранға қарсы қолдануға тыйым саламын деп мәлімдеді. Енді Трамптың соңғы мәліметі бойынша Испания мен ақш арасында коммерциялық мақсаттағы сауда толығымен тоқтауы мүмкін. Және Испанияның үкіметі Израильмен сауда-саттық, жалпы әскери саладағы сауда-саттықты толығымен тоқтатамыз деп мәлімдеді және тоқтатты да соңғы жылдары. Сондықтан осында Испаниядан әрине қазір ақштың саясатына толығымен қосылып отырған ел емес. Сіздердің ойларыңыз қандай? Әрі қарай соғыс қалай өрбуі мүмкін? Комментарийда жазыңыздар және арнама жазылыңыздар. Сіздер арнама жазылған сәтте YouTube-тың алгоритмі бойынша бұл ақпаратты көптеген адам көреді. Оған да үлес қосыңыздар. Онда келесі кездескенше.